Хейо, барлықтарына сәлем, достар! Сәлем мен Қош, қалайсыздар, достар? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода өте кереметтей мод көрсететін боламын. Яғни айтқанда, бұл өте керемет оружие мод. Яғни айтқанда, өте керемет мылтықтар мод. Мысалға, осындай осындай түр түрі мылтықтар бар. Яғни айтқанда, МК болсын, Вектор болсын, өте керемет пистик, АК, бәрі бар, скар. Короче, бұл видеоға лайк басып, ана жазылыңдар. Алпыс кеттік. Достар, бұл модтың ссылкасы описанияда болады, міндетті түрде жүктеп алыңыздар. Және де бұл мод өте керемет, анимациясы да бар. Қараңыздар, жүгірген кезде, ұстаған кезде өте керемет прям, достар. Және де менің арнамда 100 подписчикке өте аз қалды, достар. Давайте тіркеліп, лайк басып кетейік. Және осы видеоға 20 лайк жинай аламыз ба, көрейік. Давайте. Енді осындай мылтықтар бар және одан басқа осындай балтамен, короче, не бар, дубина бар және де осындай аптечка бар. Яғни айтқан, өте керемет. Бұны дейтін, короче, қалай пайдаланатын едік? Ойбай, отырып тұрып пайдаланады. Иә, дұрыс. Яғни бірінші АВМнен бастайық. Өте керемет, достар, қараңыздаршы, міне, дәлдеген. Ё-моё, кайф! Бұны ата аламыз. Так, АВМ деп ғой, айтпақшы, бұл қандай мылтық? Және де, достар, бұл модты мысалға бүйтіп отырып не істесеңіздер, бұл мод, то есть бұл мылтық дәлдейді. Қараңыздар, өте керемет, иә, дәлдеп атуларыңызға болады. Және достарыңызбен сериалдар түсіруге өте керемет мод десек те болады, достар, иә. Так, мысалға, мынау, мысалы, мына сиырды атып қараймыз. Өте керемет мод, иә, жүктеп алсаңыздар болады. Ссылкасы, әрине, описанияда, иә. Так, атиды, болды, все, шаруаң бітті, сиыр. Енді осындай пистик мод бар, өте керемет мод. Мына қараңыздар, атсаңыздар, вау, вообще кайф! Мынандай МК мод. Так, мылтық осы қой, атайық, все. Ой, так, және де осындай Вектор несі бар, мылтығы бар, өте керемет және тез атады. Бұл мылтықтар ұнайды, иә. Так, мысалы, осыған атайық, все, шаруасы бітті. Ой, енді кішкене пинг ұстап жатыр. Енді бұл өте керемет телефондарға арналған мод, жүктеп алсаңыздар болады, иә, өте керемет, иә. Және де бұны оқтағандағы анимациясы да бар. Қазір мен сіздерге көрсетемін. Осы мылтық, по идее, екі оқты, иә, қателеспесем, иә. Мысалға, осы стрим атып қарайық. Ой, так, опа, көрдіңіздер ма? Өте керемет, иә, анимациясы. Мә, маған ұнап қалды. Міне, дәлдеген, қараңыздар, достар. Так, бас, все, шаруасы бітті. Және де осындай дубинамен не бар, балта бар. Бұнда да соққан кезде анимациясы болады. Мысалы, қараңыздар, хоппа, опа, өте керемет, иә. Мына басын алған сияқты боласыздар. Мына балтаны қараңыздар, достар, барс, өте керемет. Достар, бұл видео ұнаса, әрине, лайк басып, арна жазылыңыздар. Енді бәрін көрсеттім, енді өздеріңіз енді тексеріп қарасаңыздар болады, бірақ мен көрсеттім. Енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Ұнаса, лайк басып, арна жазылып, қолдау күтемін, достар. 100 подписчикке өте аз қалды. Давайте тіркеліп, лайк басып кетейік. Сіздермен болған мен, Акош. Давайте, достар.